Америка, жолдасым Серік, және мен Фейзира. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Достар, біздің осы көптеген видеоның астына комментарий қалдырыпсыздар, неге видео шықпай қалды деген сияқты. Бізде де жұмыс бар бұл жақта, жұмыс жасамасаңыздар білесіздер, ақша болмайды. Жұмыста 12-14-16 сағаттан жұмыс жасаймыз, сондықтан видео түсіріп кішкене осы уақыт жағынан болмай жатыр. Бірақ алда көптеген видеоларды салатын боламыз. Сен жақсы видеоларды күтіңіздер. Иә, бүгін сол орай бүгінге туып отыр. Бүгін тамаша күн екен. Бізде бала-шағамызбен серуендеп, сіздерге бір контент жолдауға бел будық. Енді достар, көптеген комментарийдің астына сұрақтарыңызды жазғансыздар. Соның басты сұрағыма бүгін осы видео арқылы жазуды жөн көрдік. Өйткені ол сұрақ мынандай: балалармен келген дұрыс па, әлде өзім келіп 6 ай жұмыс жасап кеткенім дұрыс па деп бір жас жігіт жазған еді. Иә, жалпы негізі мен былай айтайыншы, түсінікті болу үшін. Жалпы шешім өздеріңізден негізі. Айтып тұрған екі нұсқада бола береді. Сіз бала-шағаңызды тастап келіп, жұмыс істеп, 6 айдан кейін қайтып кетіп, сөйтіп жүрсеңіз де болады. Не болмаса бірден келсеңіз де болады. Бірден келсеңіз енді сәл қиындау болуы мүмкін. Мүмкін емес, енді оның бәрі өтеді. Бастан бірден келгендер, себебі сіз өзіңіздің қарақан басыңызды ғана емес, отбасыңызға жағдай жасауыңыз керек. Бала-шағаңыздың ас-ауқаты бар, әйеліңіз бар, оларды мектепке орналастыру керек, тұрмыс-тіршілік деген сияқты, керек-жарақ деген сияқты. Біреумен сіз жеке келсеңіз, мысалға біреумен қысылысып тұра бересіз. Айына $300-500 деп, бір бөлмеде 2 адам, 3 адам деген сияқты жігіттермен тұра бересіз. Ал отбасыңызбен келсе, сіз үйтіп біреудің үйіне барып, сығылысып тұра алмайсыздар. Сіздерге уже жеке үй алу керек. Сондай сияқты бір нюанстар бар. Енді шешім өздеріңізден. Мысалға менің бір жақын жолдас жігіт бар, осы жақта. Осы жақында келді, қазір келгеніне 1 ай болды шамамен бала-шағасын тастап, әйелін тастап, өзі келді, 6 ай жұмыс жасап қайтамын, сосын келесі келгенде бала-шағаны біратылы көшіп келем деген сияқты. Бірақ 1 ай уақыт өтті арада, бала-шағасын сағынып жатыр. Қазір осы 2 күндей болды, шамамен естігеніңізге, әйел бала-шағасын алдыртып жатыр 1 айдың ішінде. Бұл жақтағы ең басты қиыншылық, бастан өткізу керек қиыншылық, сағыныш. Сол сағынышқа егер мықты болсаңыз, онда махаббат есік ашып, келіп, бала-шағаңызды тастап, 6 ай шыдап қайтсаңыз болады. Сол айтайын деген. Жалпы шешім өздеріңізден. Және де шығын жайлы айта кетсек, өйткені көп адамдар ойлайды, сағатына мынанша табасың, күніне мынанша ақша шығады деп. Біздің өзіміздің Қазақстандағы туыстар да сөйтіп ойлайды. Сағатына мынанша табасың, күніне мысалы $300-500 табасың, сонда сен 1 айында мынанша ақша жинап жатсың деген сияқты. Есептеп қояды. Иә, есептеп, енді шығын жоқ сияқты қылып есептеп, тек қана кірісті ғана есептейді да, сол жағын. Иә, өздеріңіз білесіздер, көз ашық адам оны біледі деп ойлаймын. Біздің елде де сіздің 1 айлық шығыныңыздың өзі шаш етектен, әр елде сондай. Сіз қайға барсаңыз да, қай елде тұрмасаңыз да, барлық елде өзінің шығындары бар. Біздің елде мысалға ас-ауқатыңыз бар, кредитіңіз бар, коммуналдық дейді, үйіңіз жоқ болса, баспанаңыз жоқ болса, оны жалға аласыз. Тура сондай сияқты біз бұл жақта да өзінің шығындары бар. Мысалға бәрін атап берейін, көбісіне қызық болатын шығар, бәлкім. Мысалға біз бала-шағамызбен біреулермен қосылып тұра алмаймыз. Сондықтан біз өзіміз атымызға үй снимать етіп, арендаға, яғни 2 бөлмелі, 1 холлы бар, ол біздің жақтың тілімен 3 бөлме деп саналады. Соны біз коммуналдығымен барлығына 2200-дей ақша кетеді, ай сайынғы шығып. Одан басқа бізде келіншегім, өзім, үлкен ұлым бар, үлкен қызым бар, 4-еуімізге, бәрі қайсымызда өзіміздің нелеріміз бар, телефондарымыз, оларға интернет, мобильдік қосымша семейный пакет қой, симкаларға, соған ай сайын ұстайтын интернеттің ақшасы $160-40, яғни әрқайсысына. Сондай шығын бар. Одан басқа ас-ауқатыңыз ай сайын кететін, шамамен біздің отбасымызға кететін ас-ауқатта продуктыға, яғни $1200-1300 айына кетіп қалады.
одан бөлек страховка көлігіңізге, бұл жақта көлікке страховка ай сайын ұстайды. Біздегідей бір жылға бір ұстамай, ай сайын ұстайды. Оның құны 180 мен 200-дің арасында. Одан басқа сіз енді емделуге, тағы да басқа адамның өмірін сақтандыратын медстраховка алатын болсаңыз, оған яғни тағы да ақша. Оны біз енді алған жоқпыз, бізге өкімет тегін берді. Тегін берді, сондықтан оның бағасын білмеді. Бірақ ол да әжептәуір ақша. Сол сияқты өзінің шығындары бар. Одан басқа біздің өзіміз елдегі кредиттеріміз бар. Одан бөлек кредиттік карта. Кредиттік карта, міндетті түрде бұл жақта кредиттік карта алу керек. Себебі сіз не алсаңыз, мысалға сіз мына үйде тұрып жатырық деп есептейді біз. Бізге бұл үй ұнамады, басқа үйге ауысатын болдық. Басқа үйге хозяиндармен ауысуға, үйді тауып сөйлесуге барған кезде біздің кредиттік историямыз тексереді ең бірінші. Себебі кредиттік историяңыз жақсы болса, бұл төлеуге шамасы жететін адам дегенді білдіреді, содан кейін барып сізге береді. Сол үшін бұл жақта барлық кез келген адамда деп айтайын, барлығында кредиттік карта бар. Өкімет сәл басқаша бізден өкімет ақша салады, яғни банк $1000, 500-ден басталады, 500, 1000, 1000 әрқайсысы. Историяңызға қарай көтеріле береді ол. 5%-на сіз оны аласыз, және бензин құясыз, күнделікті ас ауқатыңыз бар, шығындарыңыз бар. Не алсаңыз да сол кредиттік картамен төлеп жүре берсеңіз болады. Тиісінше сол уақыт өткен сайын сіздің историяңыз жақсара береді. Айдың соңында жауып отыру керек, кешікпеу керек, бір айға беріледі. Процент жоқ. Кредит алу деген составлық жағдай, мысалы, кредиттің бар болса, анамның кредиті бар, кредиті бар деген сияқты. Ал бұл жақта кредит алмасаңыз, сізді полноценный адам есептемейді. Тағы бір нәрсе қосып кетейінші. Кредиттік картаның, кредиттің историяның жақсы болу үшін бұл жақта былай айтады ғой, керек па, керек емес пе, сіз алу керексіз. Неге десеңіз, сіз енді елден қалғыңыз келмейді, астыңызға жақсы көлік мінгіңіз келеді, жеке үй алғыңыз келеді болашақта. Сол үшін осы келген моменттен бастап сізге кредиттік историяны жақсарта берген дұрыс, ашып алып. Үстіп айлар өтеді, жылдар өтеді, сіздің кредиттік историяңыз жақсы болса, сіз уже үй де ала аласыз, машина да ала аласыз, кез келген салонда. Сондай проценттерін айта кетейін, тағы қызық болар. Кредиттің историяларыңыз жақсы болса, 5 пен 9-дың арасындағы процентте беріледі. Егер кредитіңіз сәл нашарлау болса, енді тиісінше жоғарырақ. Солай, жалпы бұл жақта мүмкіндіктері шектелмеген, өте үлкен мүмкіндіктер. Енді тағы да бір сұрақ болған екен, Каспий Голд карточкамен қалай төлем жасауға болады, елге қалай ақша аударуға болады. Жалпы Каспий банк бар ма Америкада жазыпты бұл кісі? Оны айта кетейік, Каспий банк жоқ, бұл басқа ел. Бұл Америка деп қойыпты. Бұл жақта Банк оф Америка, Каспий банк жоқ. Бірақ бізде осылай келер кезде осылай сұрақ болған. Жоқ, банк бар ма деп келген жоқ бізде, яғни Каспий приложениесі істей ма деген сияқты сұрақ болған. Сөйтсе Каспий приложениесі әлемнің түкпір-түкпірінде істей береді. Интернет болса болған. Тек қана кәдімгідей өзіңіз елде жүргенде аударым жасап, төлемдер жасап, интернет болса болған. Бірақ бұл жақта келіп жатсаңыздар, сіздер біздің Каспийдің бәрін номерге симкаға келіп тіркейді ғой. Сондықтан сіздің симкаңыз біздің елде ұзақ болмасаңыз, симкаңызды бұғаттап тастауы мүмкін. Сондықтан біз қазір былай істеп жатырмыз, өзіміздің симкаға бұғаттап тастамас үшін, кейін Каспийге кіре алмай қалмас үшін симкамызға теңгелі ақтап қоямыз, аударып қоямыз. 200, 300, 400, 500 деген сияқты аударып тұрамыз. Сонда сіздің симкаңыз постоянно активный болып тұрады, елдегі симкаңыз. Сондықтан Каспий ешқандай кедергісіз жұмыс істейді. Каспий Голд карточкамен сіз мысалы бүгін келдіңіз, сізге продукт алу керек, басқа алу керек. Мен таңғалған сол ең басты келген кезіміз. Біз международный карта екен, Каспий Голд барлық жерге жалғай береді. Біз ең бірінші Нью-Йоркқа келген кезде метроға мінген болатынбыз. Метрода 3.75 қателеспесем. Каспий Голд бізде енді карта жоқ, ақша жоқ, наличка. Каспий Голдпен төлеп еді, төленді. Бірақ артынша сообщение келді, теңгемен ұстап қалады екен. Сол кезде таңғалғанбыз, өте қолайлы, күшті. Каспиймен жүре берсеңіз.
бізден ақшаңызды теңгеге ұстап, иә, конвертация жасап, уже сразу ұстап қаласыз. Сізге артынша сообщение келеді. Осындай ұстап. елге ақшаны қалай аударамыз? Елде көбісінің осы сұрақ мазалайды. Елге оп-оңай аудару. Мысалға, біз Филадельфия қаласындамыз. Филадельфия қаласының өзінің чаттары бар, бірнеше чаттар бар. Соларда өзіміз сияқты осы сияқты қазақтар бар. Соларға жазамыз. Менде мысалға доллар бар, ағайын, теңге керек еді деген сияқты жазасыз. Сол кезде біреуде теңге бар болса, сізге байланысқа шығады, сразу өзіңіз жекеңізге шығады. Я, менде теңге бар, ауыстырайық деп. Сөйтіп бір-біріңіз, ол сіздің кәсіпкеріңізге аударады, сіз оның Зеле деген қосымшасы бар, яғни Банк оф Американың қосымшасы бар, Зеле деген. Сонымен доллар аударасыз оны. Сөйтіп аударып, екеуіңіз бір-біріне скриндерін жібересіз аударған туралы. Ешқандай проблемасы жоқ. Бірақ соңғы кездері көп естіп жатыр, чатта айқай-шу болып жатыр. Мынаны танисыңдар ма, мынау алдап кетті деп, басқа деп ойбайсың. Иә, өтірік жігіттің суреттерін қойып қояды екен абасына. Сөйтеді енді қазақ қой, бәріміз шетелде жүріп қой деген сияқты сеніп бір-бірін бірінші болып аударады. Анау байланысқа шықпай қояды, аудармай. Сонымен күйіп қалатын адамдар бар екен, бірақ біздің басымыздан әлі кездескен жоқ ондай нәрсе. Аллаға шүкір. Сондықтан бізде ол мынау WhatsApp арқылы қазір негізі өте аз аударамыз. Біз тағы бір несі бар, варианты бар, қосымша бар, MoneyGram деген ол жақта. Сол MoneyGram арқылы жақсы, яғни сіз осы счеттың номерін саласыз, иә жақтағы баратын адамның счеттың номерін саласыз. 5 минуттың ішінде аударып береді. Енді конвертациясына жаңа аударған услугасының ақшасы Иә, 1.99 доллар ұстайды. Ар жағынан Каспи өзі ақшаны теңгеге аударған. Бірақ көп емес енді. Бірақ сенімді боласыздар. Иә, зато сенімді, тыныш ұйықтайсыздар. Біз сонымен аударамыз. Біздің енді алдында айтқандай Қазақстанда 5 кредитіміз бар. Бәр қайсының уақыты 5 күн сайын келіп тұрады. 5 күн сайын осы ақшамызды аударып тұрамыз. Зато сенім 5 минутта барады. Анақта Каспиімізді ашамыз деп осы жақта отырып. Аударып, кредиттерді жауып сөйтіп отыра береміз. Және де сіз Америкада болсаңыз да Каспиден кредит алуға болады. Иә, Америкада болсаңыз. Иә, бізде сондай жағдай болды. Теңге қатты керек болды да, жақта долларымыз ақшамыз қосылып қалды да, теңге керек болды. Ала тұрайық, сосын жаба саламыз деген не бар. Сөйтіп Каспимен салып едім, маған без проблем ақша берді. Иә, голдқа аударып алды, голдтан уже жаңағы чатқа жазып, ақша кімде бар деген сияқты. Сөйтіп аударып ала салды, еш қиын болды. Сол оңай, бәрі оңай бұл жақта. Сол достар, тағы да комментарийдің астына сұрақтарыңызды жазыңыздар, барлық сұрақтарыңызға жауап береміз. Видеомен. Иә, бізді жоғалтқан шығарсыздар. Енді жиі шығып тұруға тырысамыз. Күйбең тіршілік қой, қай жақта болсаңыз да осылай жұмыс істеу керек, ақша табу керек, уақыттың сәл тапшы болып жатады. Сондайдың салдарынан сіздердің экранға шыға алмай кеттік. Енді Құдай қаласа. Жақта енді біз ертегідей 8 сағат жұмыс жасау деген жоқ. Кем деген 12 сағат, 14-16, өткен жылдары 24 сағат жұмыс жасадық. Иә, былай дейінші, сіз не құрам өзіңізді қамшыласаңыз, соғырам жақсы ақша табасыз. Соғырам жақсы ақша тапсаңыз, соғырам тезірек аяққа тұрып жағдайыңыз жақсарсын. Бәрі Аллаға өзіңізге байланысты. Жас жігіттер бар, мен білетін көптеген. Ал түске шейін ұйықтайды, 3-4 сағат жұмыс істейді, қайтып келе жатады, және тамағына бірдеңкесін тауып келеді, болды. Мен айтамын, сіздер жассыңдар ғой, неге жұмыс істемейсіңдер? Жұмыс істеңдер, үйленіңдер, көлік алыңдар, басқа әртүрлі жағдайларды жасаңдар, ата-аналарына көмектесіңдер, еліне бірдеңке мысалға пәтер алып қойып деген сияқты. Жоқ, білмеймін енді, әркім әртүрлі ғой, сол айтқым келгені барлық нәрсе адамның өзінің қолында. Алла бізге осындай мүмкіндіктерді берді. Значит, ол деген істеу керек. Алмай тынбай, сағынбай, істей беру керек, әрекетін Алла өзі береді. Иә, бізде де ондай уақыт көп емес. Мысалы, жүрегім дейді. Жұмыс жасап, тезірек аяққа тұрып, кредиттердің барлығын жауып, алға қойған мақсаттарымызға жетіп, елімізге қайтамыз деп отырмыз. Сондай ниетіміз бар. Елімізде де өзіміздің мақсаттарымыз бар. Бизнес ашамыз, бүтеміз деген сияқты. Мысалы, сондай нәрселерге жету үшін бұл жақта бір-бірімізді қалдырмай жұмыс жасау керек. Иә, сол демалыс аз, бұл жақта өте аз. Демалыс енді өзіңіз қолыңызда ғой, шаршап кетсеңіз демалыс. Бірақ әйтеуір бір күн шықпасаңыз ақша болмайды деген сөз.
сол достар, алдары құдай қаласа тағы да көп алдарыңызға шығуға тырысамыз. Әртүрлі тақырыптар, әртүрлі сұрақтар. Біз ойлаймыз, керекті мәліметтер бердік деп сіздерге пайдасы тиетін мәліметтер. Иә, тағы да жазыңыздар комментарийге. Жазыңыздар. Иә, барынша комментарийде де жауап беріп жатамыз, бірақ ол жақта енді мынандай қылып жауап бере алмайсың, өйткені бір-ақ сөзбен ғана қайтару керек болады. Иә, сіздер сөйтіп ойлап қалмаңыздар, мынау жауап бермеді, там или бір сөйлеммен қайтарды деген сияқты. Енді орада бүйтіп көп яғни жазып отыра алмайсың. Парақ үстіне видео арқылы түсіріп беруге тырысамыз, енді барлығы қолдан келгенше. Аха, жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар, аман болыңыздар. Қазақстанға дұғай сәлем.